Бір түлек, бір компьютер, бір камера. Биыл елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу дәл осындай қағидатпен жаңа форматта өтіп жатыр. Сынақ тапсыру 30-шы маусымға дейін жалғасады. Ал елімізде интернетке қосылмаған ауыл мектептерінің түлектері маңызды емтиханға қалай дайындалды? Бұл сынақ оларға қиынға соғып жатқан жоқ па? Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Шығыс қазақстандық Виктория Кириченко 11-ші сыныпта оқиды. Мектеп бітіруге дайындалып жүрген жеткіншек сабақ үлгеріміне қатты алаңдаулы. Қашықтан оқыту жүйесі басталғалы әбден мазамыз қашты, дейді ол. Только то, что вот приходилось как сабақтың өзі нағыз сынаққа айналды. Кейде ұялы байланыс ұстайтын жерді іздеп бір шақырым жерге баруға тура келеді. Аяқ астынан күн бұзылса да сол жерден кетпей, керекті ақпараттарды жүктеп бірақ қайтамын. Әрине, бұның барлығы сабақ үлгеруіме әсер етпей қоймас. Әкімдіктегілер Приморск ауылында мобильді байланыс орнату үшін құзырлы министрлікке жазған, алайда нақты жауап жоқ. Ал еліміздегі басты операторлардың бірі бұл сұрақ бойынша ауыл әкімдігінен ешқандай өтініш түспеді деп отыр. Еліміздің солтүстігінде мұндай проблема жоқ. Өңір түлектері арасында әзірге ең жоғары балл жинаған Дмитрий Анинков. Ол 140 сұрақтың 28-іне дұрыс жауап берген. Болашағын ғылыммен байланыстырғысы келеді. 4 сағат бойы компьютер алдында отыру қиындау, дегенмен тестілеу әділ өтті, өйткені камера орнатылған, ешкімді мазалап көшіре алмайды. Әрине, жақсы көрсеткіштерге қол жеткізу үшін репетитор жалдап қосымша сабаққа баруға жет, ал ол қалтаға салмақ салатыны белгілі. Дегенмен Петропавлда жағдай төмен отбасылардан шыққан балаларға тестілеуге дайындалу үшін интенсивті курстар ашылды. Сабақтар тегін. Ең бастысы нәтиже бар, яғни осы күнге дейін тестілеуден 60-70 балл алып жүрген оқушылар қазір 100-ден артық жинауда. Дайындық сабақтары күнде өтеді. Облыста тестілеуді ұйымдастыру үшін үш орталық жабдықталды. Алғашқысы облыс орталығында болса, қалғандары ауылды жерлерде. Уәлихан мен Ақжар ауданының түлектері, олар көбінесе Ақмола облысына жақындау, сондықтан да олар Көкшетау қаласына барып, сол жерге тапсырып жатыр ұлттық бірыңғай тестілеуді. Компьютерлік формат болғандықтан кейін компьютерлер жеткілікті, әрине интернеттің де күш-қуаты жоғары. Биылғы тестілеудің тағы бір ерекшелігі, талапкерлер тест тапсыратын орын мен уақытын өздері таңдайды. Тек 240 минут уақыттың ішінде 140 сұраққа жауап берсе болғаны. Солтүстік Қазақстан облысында биыл 3409 оқушы мектеп бітіреді, ал олардың 72% ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға өтініш білдірген. Дәл бүгінгі күнге дейін 1150 бұл сынақтан өтті, және өңірде 153 талапкер алтын белгіге үміткер. Самат Қайырденұлы, Эльмира Ахметова, Төлеген Иманов, Руслан Алиев. Қорытынды жаңалықтар.